Қазынадан тағы да екінші деңгейлі банктерге қаржы құйылмақ. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында 2014-2016 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын талқылауда ұлттық қордан 1 миллиард 300 миллион ақш доллары Қазкоммерцбанк пен БТА банкке құйылатыны айтылды. Ұлттық банк басшысы бұл қаржы проблемалары несиелерді шешуге жұмсалады деп сендіреді. Алайда мәжілісмендер екінші деңгейлі банктерді қазына қаржысына асырауды қашан қоямыз деп даурықты. Халықтың ақшасын қайда жұмсалып жатқанын біздің арна тілшілері зерттеп көрген еді. Мұнайдың әлемдік бағасы 115 доллардан 83 долларға түсіп кетті. Мұның салдарынан еліміздің сыртқы тауар айналымы қысқарып, 8 миллиард долларға кіріс көзінен ұтылды. Үкімет осы келеңсіздікті жабу үшін бюджеттің шығыс көзін 1,5 миллиард долларға қысқартып, бюджет тапшылығын ұлғайтып отыр. Ал екінші деңгейлі банктердің проблемалы несиелерін шешуге қазынадан қыруар қаржы бөлінбек. Ұлттық қордан 1 миллиард 300 миллион ақш доллары Қазкоммерцбанк пен БТА банкке құйылады дейді бас банкир. Например, являются Казкоммерцбанк и БТА банк. Бұл қаржы Казкоммерцбанк пен БТА банкке құйылады. Бұл банктердің жалпы проблемалы несиесі 62% құрайды, яғни 4 триллион теңге. Ұлттық қордың қаражаты бұл банктерге 10 жылға берілмек, ал кепілдікке банктердің акциясы қойылады. Екі банк қосылғаннан кейін ел нарығындағы үлесі көбейіп 22% құрайтын болады. Егер қазына қаржысы қайтарылмаған жағдайда мемлекет банктердің акциясын тәркілеп алады. Алайда мәжілісмендер несие пайызы шарықтаған жеке меншік банктерді халықтың ақшасын асырау мәселесіне наразы. Қазынадан қолдау тауып отырып, екінші деңгейлі банктер аш көздігін қоятын емес, деді депутат Перуашев. При всем этом, несмотря на всемирную поддержку государства и спасение за госсчет. Екінші деңгейлі банктерге қазынадан қаржы бөлі үрдісі үздіксіз жүргізіліп жатыр. Алайда бұл банктер мемлекеттен қолдау алып отырып, несие пайызын төмендетуді ойламайды, аш көздігін тия алмауда. Шенеуніктердің айтуынша банк жүйесіндегі басты проблема жұмыс істемей отырған несиелер болып отыр. Бүгінде еліміздегі банктердің проблемалы несиелер көлемі 30% құрауда. Әсел Мәмбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.